Мұнай мен технологиялардың даму тарихы. Нанотехнология – бұл ғылым мен техниканың пәнаралық облысы. Ол объекттердің қасиетін зерттеумен және бірнеше ондаған нанометрлердің өлшемдерімен 1 нанометр 10^109 метр базалық қондырғылық элементтері бар құрылғыларды дайындаумен айналысады. Алайда жүйе нано сөз алды қосымшасына оның өлшемі 100 нанометрмен төмен болғандықтан емес, оның қасиеті өлшемге тәуелді бола бастағаннан ие болады. Макроскопиялық түсінікте заттың физикалық және физика-химиялық қасиеттері оның саны мен өлшемдеріне қатысты тұрақты болады. Нанотехнологияларға ұзындығы 1-100 нанометрге дейін болатын объектілер мен процестер жатқызылады. 1 нанометр миллиметрдің 1 миллиондық үлесін құрайды. Егер 1 нанометрді шаштың қалыңдығымен салыстыратын болсақ, онда 1 нанометр шаштың қалыңдығынан 100 есе аз болады. Нано облыстық жоғарғы шегі үлкен интегралдық сұлбалардағы минималды элементтерге сәйкес келеді. Олар жартылай өткізгіштік және компьютерлік техникада кеңінен қолданылады. Нанометрдегі құрылымдардың әртүрлілігін не анықтайды? Жауап. Нанометрде үстемдік ететін наностативтік кванттық сипаты және арнайы статистикалық заңдар. Наносистемалар дамыған бетінің болуына байланысты тепе-теңдіктен алыс. Атомдардың бетіне жақын орналасуы геометриялық және физикалық жағынан кристалл көлеміндегі позициялардан ерекшеленеді. Беткі қабаттың құрамы химиялық қосылыстың химиялық құрылымына сәйкес келеді. Стихиометриялық құрылымына сәйкес келеді. Нанотехнологиялардың даму тарихы. Өлшем көлеміне қарайтын болсақ, 1 нанометр дегеніміз өте көзге көрінбейтін зат болып табылады. Егер жер шарымен салыстыратын болсақ, жер шарының көлемімен салыстыратын болсақ, нанометр сол жер шарының бір тиындық көлеміне сәйкес. Бір нанометрге 10 атом сутегі немесе 7 атом оттегі сияды. Егер де адамның бойы 1 нанометрге дейін азаятын болса, онда біз атомдармен футбол ойнай алатын едік.
Егер адамның бойы 1 нанометрге дейін азаятын болса, онда қағаздың қалыңдығы бізге 170 километрге тең болып көрінеді. Ең ыңғайлы салыстыру ол көздің және жердің диаметрі. Нанотехнология терминін ең бірінші 1974 жылы япон ғалымы Норио Танигучи өзінің мақаласында қолданғанын. Ол нанотехнологияның негізгі принциптерінің негізі жайлы болған. Галилео Галилей 1638 жылы өзінің кітабында екі жаңа ғалымның жаңа математикалық салыстыру жайында әңгімесінде өлшемнің әртүрлілігінің эффектісі жайында айтқан. Бір мың алты жүз елу жетінші жылы Майкл Фарадей, ол ағылшын физик және химигі, алтынның наночастицаларын, нанобөлшектерін алған. Сонда ол бөлшектің азайған сайын қалай қасиеттерінің өзгеруі болатыны жайлы сұрақ туындаған. Ал енді 1923 жылы Петер Адольф Тиссен, ол неміс химигі және физигі, монографиясында, ол монографиясы алтынның коллоидты зерттеуінің қалыпты зерттелуінде нанобөлшектер жайында айтқан. Ал 1959 жылы 29 декабрьде Американың физик теоретигі Ричард Фейнеман өзінің төменде орын өте көп деген жаңа Калифорния технологиялық институтта оқыған дәрісінде жаңадан нано ғалымының пайда болуы жайында, мүмкіндігі жайында айтқан. IBM фирмасының жұмысшылары Генрих Роре және Герт Карл Биннинг 1981 жылы сканерлік туннельдік микроскоп ойлап тапқан. Олар осы ашқан жаңалықтары үшін 1986 жылы Нобель сыйлығын алған. 1985 жылы Гарольд Крута, Ричард Смоли, Роберт Курр Фуллерен деген жаңа нанобөлшектердің анықтаған. Фуллерен молекуласы американдық зерттеуші дизайнер Ричард Бакминистер Фуллердің атына байланысты аталды. Бір мың тоғыз жүз сексен тоғызыншы жылы Дональд Эйглер литографияны никельдік пластинкада жазған. Ол IBM деген сөзді 35 жаңа ксенон атомы қолданып жасаған. 1991 жылы
Япон физигі Сумио Иджима ең бірінші 150 нанометр болатын көмір сутектік нанот жағы түркшелерді алған. Ал енді 2004 жылы Великобритания және Ресей ғалымдары графинді ең алғаш алған. Ал енді 2010 жылы топ жетекшілері Андрей Гейм және Константин Новоселов Нобель сыйлығын осы графенмен екі түрлі эксперимент жасағандары үшін жүлдеге ие болған. Нанотехнологиялардың дамуына байланысты медицинада өте үлкен жаңалық ашылған. Ол микроскоптардағы нанороботтарды қолдану. Осы әдістің пайда болуына байланысты медицина ғылымында өте күрделі өзгерістер және жаңалықтар ашылған. Нанотехнология түбегейлі жаңа сапаға ие болады. Және оларды толық көлемде жұмыс істейтін кең ауқымды жүйелерге интеграцияларға мүмкіндік беретін 100 нанометрден кем өлшемдері бар қарауыштарын қосатын объектілерді реттелетін тәртіпте құру және өзгертуге мүмкіндік беретін әдістер мен сол әдістердің жиынтығы. Наноматериалдар. Кемінде бір өлшемде геометриялық өлшемдері 100 нанометрден аспайтын және сапалы жаңа қасиеттерге қызметтік пайдалану сипаттамаларына ие болатын құрылымдық элементтер бар материалдар. Наножүйелік технологиялар. Наноматериалдар мен нанотехнологиялар негізінде толық немесе ішінара құрылған дәстүрлі технологиялар мен жасалған ұқсас мақсаттағы жүйелер мен құрылғылардан сипаттамалары түбегейлі ерекшеленетін қызметтік түрде толық жүйелер мен қондырғылар.